Мен Исенбаева Гүлнар Сагенбековна Қарағанды гуманитарлық колледжінің бастауыш бөлімінің буын жеті тобы студенттерінің байқау практикасында жаратылыстану пәнінен әдіскері боламын. Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Сәлеметсіз бе? Бүгінгі сабаққа дайынбыз ба? Иә. Ал енді бүгінгі сабағымызды бастайық. Бүгін сабақта Таутаева Ясина 4-ші сынып оқушыларына табиғат физикасы бөлімінің жарық тақырыбы аясында сабағын өткізеді. Сабаққа буын жеті тобының студенттері Таутаева Ясина, Смагулова Аружан, Төлеутаева Жансая, Кенесова Динара қатысып отыр. Ясина, енді сабағыңды бастай ғой. Сәлеметсіздер ме? Сабақтың тақырыбы жарық және көлеңке. Сабақтың мақсаттары көлеңкенің кедергі өлшемі мен жарық көзінен кедергіге дейінгі қашықтықта тәуелділігін зерттеу мен түсіндіру. Зерттеу әдістерін таңдау себебін артықшылығы мен кемшілігіне байланысты негіздеу. Нәтижені оқушы таңдауымен графикалық түрде ұсыну. Келесі кезең үй тапсырмасын сұрау мақсатында сұрақтарға жауап алу арқылы өткен сабақта алған білімді қайта жаңғыртамыз. Бірінші сұрақ жеке жүйесіне не жатады? Екінші сұрақ жеке жүйесінің мүшелерін атам. Үшінші сұрақ жеке жүйесін не басқарады? Төртінші сұрақ жылым қай жерде орналасқан? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбын анықтау үшін мен сендерге суретті жұмбақты шешуді ұсынамын. Мына суретке қарайық, көңіл аударайық. Бұл суретте не көріп тұрмыз? Яғни бұл суретте бізде жарық пен көлеңке бейнеленген. Сәйкесінше бүгінгі сабағымыздың тақырыбын бізде жарық пен көлеңке жайлы әңгіме өрбітетін боламыз. Келесі біз көлеңке театры жайында бейнеролик тамашалаймыз. Красота! Симка, ты просто настоящая красная шапочка! Здравствуй, внученька! Бабушка, а почему у тебя такие большие глаза? Это чтобы лучше тебя видеть. Нолик, репетиция же идет. Волк смешно говорит. Бабушка, а почему у тебя такие большие зубы? Это чтобы скорее съесть тебя. Давайся, волк, сейчас я тебя обезврежу. Ха-ха! Ты меня этой спичкой. Эй, этого в сказке нет. В сказке охотник нормальный. А я какой? Сам посмотри. Маловат ты для охотника. Ну и играйте без меня. Эх, придется охотника из бумаги сделать. Так, все, перерыв. Пойду чай попью, а то наелся бабушек. Нолик, не переживай. Волк большой, а я маленький. А мы тебя увеличим. Смотри, так, больше? Вроде да. А так? Еще больше! Запомни, чем ближе ты к лампе, тем на экране ты больше. Келесі біз зерттеу кезеңіне көшетін. Тәжірибенің нұсқалығына тоқталатын болсақ, бірінші біз қосылған қолшам, яғни фонариктің көмегімен жарық сәулесін айнаға бағыттаймыз. Екінші бағытталған сәулені бақылаймыз. Кейін айнаның орнына ақ, сары, көк және қара түсті қағазды пайдаланамыз. Кейін барып шағылысқан сәуленің өзгеруін бақылаймыз. Тәжірибені жасап болған соң, мен сіздерге проблемалық сұрақ қойғым келіп отыр. Егер осы тәжірибені қайта жасаған болсаңыз, сіз нені өзгертер едіңіз деген сұраққа жауап беріп көріңіз. Сұраққа жауап беріп болсақ, бүгінгі негізгі ақпарат көлеңкенің үлкен не кіші болуы дененің өлшеміне әсер етеді. Жарық сәулесі түзу сызықпен денеге келіп түскенде, дене оның жолына кедергі болады. Дене неғұрлым үлкен болса, кедергі де соғұрлым үлкен болып табылады. Сондықтан бұл дененің көлеңкесі үлкен болмақ. Кіші дене жарық сәулесіне аз кедергі келтіреді, сондықтан да сәйкесінше көлеңкенің кедергісі де кіші болады.
дегенмен өлшемі кіші дененің көлеңкесін үлкейтуге де немесе үлкен дененің көлеңкесін кішірейтуге де болады. Оған дене мен жарық көзінің арақашықтығы әсер етеді. Олардың орналасуын реттей отырып, көлеңкені өзгертуге, ұзартуға, қысқартуға болады. Қазір осы тәсілдер көлеңке театрында қолданылып жүр. Жаңағы видеода көріп кеткендей, біз қаншалықты жарыққа жақын тұрсақ, соншалықты біздің көлеңкеміз де үлкен болады. Кейін біз қорытынды кезеңіне көшеміз. Қорытынды кезеңінде бізде бірінші екі анықтама шығу керек. Бірінші анықтама ол көлеңке дененің жарықтанбаған бөлігі. Екінші анықтама көлеңкенің мөлшері дене мен жарық көзінің арақашықтығына тәуелді. Яғни дене жарық көзіне жақын орналасса, оның көлеңкесі де соншалықты үлкен болады. Келесі рефлексия кезеңіне көшейік. Рефлексия кезеңінде мен жетістік баспалдағы деген стратегияны таңдап алдым. Егер де бүгінгі сабақ сіздерге түсінікті болса, жақсы түсінсеңіздер жасыл тетікті басамыз, түсінікті болса көк тетікті басамыз, сұрақтарыңыз бар болса сары тетікті, ал егер мүлдем түсінбеген болсаңыздар қызыл тетікті басамыз. Осымен бүгінгі біздің сабақ аяқталды. Сабақ өте жақсы деңгейде өтті деген сенімдемін. Барлықтарыңызға рахмет, сау болыңыздар.